Құрметті телекөрермендер, кеш жарық осы аптада болған басты жаңалықтарды тағы бір еске алып, бағдарламамызды басталық. Апта тынысының жұмысын жүргізетін бүгінгі таңда журналист мен Жандос Хамза алдымен назар аударайық аңдатпамызға. Серік өндірістік жабдықтау кәсіпорны компаниясына Қазақстанның лидер медалы ұсынылуда, ал компания басшысы Қазақстанның мәртебесі медалын төсіне тағуда. Ақжол партиясы бас болып, өңіріміздегі барлық партия өкілдері ішкі саясат басқармасында бас қосты. Жиында талқыланған тақырып еліміздегі ішкі сыртқы қауіпсіздік пен тұрақтылық. Осыдан бір апта бұрын ізім ғайым жоғалған Айдана Досқалиева есімді қыздың жайынан әлі де еш хабар жоқ. Отбасы мүшелері күніге хабар күтеді, бір жақсы жаңалық бұлар деп. Жанар жағармайдың жанайқайы. Осы апта облысымызда ай 92 сұйық отынымен жүретін көліктердің бактері босатты, жанармай бекеттерінің цистерналары ортайды. Еліміздегі ірі компаниялардан бюджетқа түсетін салық түсімі халық игілігі үшін жұмсалатын ақиқат. Осы аптада Астанада еліміздегі салық төлеушілер марапатталды. Соның ішінде біздің аймағымыз үшін де өзіндік орны бар Серік өндірістік жабдықтау кәсіпорны жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Қазақстанның үздік салық төлеушілер қатарынан елеулі екінші орынды еншіледі. Бейсенбі күні Астанада ұлттық бизнес рейтингтік мәлімет жария етіліп, үздік салық төлеушілерді марапаттау рәсімі салтанатты түрде аталып өтілді. Мемлекет ел экономикасының дамуына дәнекер болып, Қазақстан халқының тұрақты өмір сүруіне сүбелі үлес қосып отырған бизнес қауымдастығын қолдауы тиіс. Осы тұрғыдан ұлттық бизнес рейтингі кәсіпкерлерге өзінің маман екендігін көрсетуге, бизнес саласындағы жетекшілік ете алатын дәлелдеуге мүмкіндік жасап отыр. Бүгінгі марапаттау көрсеткендей, Серік өндірістік жабдықтау кәсіпорны компаниясы адал салық төлеп, халық алдында абыройын сақтап отырғандығын дәлелдеді. Компанияның бас директоры Серік Ұраланұлы Мерғалиев салтанатты жиында отан алдындағы еңбек үшін Қазақстанның мәртебесі орденімен марапатталса, ал Серік өндірістік жабдықтау кәсіпорны жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне Қазақстанның лидер медалы ұсынылды. Сонымен бірге Серік өндірістік жабдықтау кәсіпорны жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директорының орынбасары Асқар Мерғалиев тиімді әрекет үшін медалін қанжығасына байлады. Бұндай марапаттау жетекшілік орнында кәсіпқой шеберлігімен, адал еңбегімен көріне білгендерге ғана беріледі. ФСП Серік. Генеральный директор Мергалиев Серик Руланович, мы приглашаем вас на сцену. Холдинг Серик является одной из крупнейших динамично развивающихся компаний, который образовался в 1992 году на базе розничной торговли. Больше шума, друзья, аплодисменты! Лидер отрасли! И очень важно, что среди предприятий стран Азербайджан. Бұл марапаттау біз үшін өте маңызды. Әзербайжан, Ресей, Украина және Қазақстан кәсіпкерлерінің арасында топ жарып, жоғары марапаттауға ие болдық. Сөз жоқ, ризамыз. Тек кәсіпорын ғана емес, біздің 6 бірдей қызметкерімізге жоғары баға берілді. Қорғаныстағы зор табыс. Біздің аймағымызға Ұлы Отан соғысы майданы кезінде Еуропа елдерінен біраз зауыт фабрикалардың көшіріліп келгенінен тарих арқылы хабардармыз. Мысалы, осы Орал қаласына орналастырған Металлист Зенит зауыттары күллі майдан даласына оқ дәрілермен қару жарақтармен жарақтады. Қаншама соғыс техникалары осы Оралдан майдан шебіне аттанды. Әрине, ол бұрын, ал бүгін мынандай бейбіт заманда суық қару шығарған металлистсын зауыттар атауында өндірер заттарын алмастырып, жұмыстарын түрлі жұмысқа қажетті техника шығарумен жалғастырды. Бірақ бұрынғыдай бетін әретсін соғыс болмаса да қайғы елде де қорғанысы керек шын. Сондықтан елімізде ел қорғайтын айбынды әскер мен сақадай сай қорғаныс болғандықтан соған қажетті техникалар да керекті. Ал ол техникаларды біздің сол зенитсын зауыттар шығаруда. Сонымен осы аптада аймағымызға жұмыс сапармен Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі Серік Ахметов ат басын тіреп, қаламыздағы бірқатар зауыттар мен өндіріс орындарын аралап көреді. Жауапты тұлғаларға тиісті тапсырмалар да береді. Министр мырзаның сапарын біздің тілшіміз Елмира Рахмешова да барып біліп еді. Бүгін Батыс Қазақстан облысына іссапармен келген қорғаныс министрі Серік Ахметов Агрорымаш акционерлік қоғамына ат басын бұрып, кәсіпорынның өндірістік әл-ауқатымен танысты және қорғаныс саласына қажетті техникаларына тапсырысын қалдырды. Қорғаныс министрі өңірдегі арнайы бағытта пайдаланылатын техника дайындайтын Батыс Қазақстан облысының машина жасау компаниясы Агрорымаш акционерлік қоғамы, Гидроприбор ұлттық зерттеу институты мен Омега құрылғы жасау зауыттарының алға қойған мақсат жоспарларымен танысты. Ал өндіріс басшылары бұл кездесудің маңыздылығын атап өтті. Себебі қорғаныс министрлігі бұл кәсіпорындардың басты тапсырыс берушісі болып табылады.
пожарные машины различных модификаций, специальные машины. Біз үшін қорғаныс министрінің келуі өте маңызды. Себебі ол біздің ең басты тапсырыс берушілеріміз. Біз арнайы техника дайындаймыз. Сондықтан бұл мүмкіндікті кеңейтуге туған жағдай. Бізге арнайы техника өндіріп, соның ішінде өрт сөндіруші, аэродром, автозаправщик, арнайы техника құрастырып, қорғаныс күштеріне көмек көрсетеміз. Қорғаныс министрі кездесуде мемлекеттік әскери техникалық саясаттың маңызды мәселелеріне жіті назар аударып, қорғаныс өндіріс секторындағы нысандарды нығайту жолында бірқатар тапсырмалар берді. Барлық салада отандық үлесті арттырудың қажеттілігін де баса айтты. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравлев, ТДК 42 телеарнасы. Бұл апта біздің аймағымызда қонақта болған саясат сахнасындағы әрі бизнесмен саясаткердің бірі Ақжол Қазақстан Демократиялық партиясының төрағасы Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Перуашев Азат Торлыбекұлы. Сонымен Ақжол партиясының серкесі Жайық өлкесіне неге келді? Депутаттың аймағымызға нендей мақсатпен келгенін біздің тілшіміз Айдос Мәлікұлы себебін білді. Қазақстанның Ақжол демократиялық партиясы қоғамдық бірлестігі Қазақстанның саяси партиясы. Партияның мақсаттары тәуелсіз гүлденуші, демократиялық және еркін Қазақстан. Негізгі құндылықтары демократия, тәуелсіздік, еркіндік, әділеттілік. Осындай берік ұстаным ұстаған партияның төрағасы Азат Перуашев өңірімізге келіп, аймақ кәсіпкерлерімен кездесіп, пікір ұсыныстарын тыңдаған болатын. Парламент депутаттары кейбіреулер демалысты дейді, кейбіреулер каникулды дейді. Мүмкін ол ірі партиялар үшін ол каникул болса, біз үшін ол каникул емес, себебі біз бүкіл өзіміздің жерімізді, елімізді аралап жүрміз. Жергілікті тұрғындарменен, азаматтармен кездесіп, партиямыздың біріншіден енді атқаратын жұмыс туралы есеп беріп отырмыз. Екіншіден келешек жұмысына қарай пікір алмасып, ақыл аманат жинап жүрміз. Ары қарай қандай мәселеге ерекше назар аударуымыз керек деп. Дөңгелек үстілде қоғамдағы барлық келеңсіз мәселелер талқыланды. Соның ішінде әлі де бір шешімін таппаған жабайы базар мәселесі, және де кәсіпкерлерді қолдау даму қорының алдағы жоспарлары да сөз болды. Үкіметтен кәсіпкерлерге нендей көмек керек екені сұралды. Биылғы жылғы кәсіпкерлерді қолдау мақсатындағы бағдарламаны қарап шықтым. Менің бір ұсынысым үлкен бизнес жобасындағы құжаттардың көп рәсімделуі. Осы тұрғыда бір жеңілдіктер жасасаңыздар. Жиында тек елдің ғана мәселесі емес, әлемдік саяси мәселелер де қозғалды. Соның ішінде Украинадағы жағдай. Партия төрағасы осы жайттерді қозғай келе, елдің тыныштығы мен бірлігін нығыстауға шақырды. Айдос Мәлікұлы, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Тақырыбымызды жалғастырсақ, аймағымыздағы аталған партия белсенділері төрағаларын шығарып сап, артынша облыстық ішкі саясат басқармасы жанынан құрылған саяси клубтың жиынында барлық партия мүшелері мен қоғам белсенділері бірікті. Бұл басқосуда барлық партиялар мен қоғамдық бірлестіктердің өңіріміздегі өкілдері елдің ішкі және сыртқы шетіндегі қауіпсіздігі мен тыныштығы тақырыбында кеңірек әңгіме өрбітті. Басқосуда біздің тілшіміз Жаннат Көшкінбай да болып келіпті. Апта басында Ақжол Қазақстан демократиялық партиясының бастамасымен Батыс Қазақстан облыстық ішкі саясат басқармасының жанындағы саяси клубтан отырысы өтті. Ақжол Қазақстан демократиялық партиясының облыстық филиалының төрағасының орынбасары Қайыржан Дидиятовтың модераторлығымен өткен отырыста мына мәселе көтерілді. Қазақстан 2050 дәйекті де болжамды сыртқы саясат, ұлттық мүдделерді ілгерілету мен өңірлік және жаһандық қауіпсіздікті нығайту. Бұл елбасы жолдауынан туындайтын негізгі мұрат. Елдің ішкі сыртқы қауіпсіздігі қашанда маңызды болмақ. Елбасының жолдауынан туындайтын елдегі тұрақтылық пен тынышлықты сақтап қалу мақсатында бүгін бас қосып жатырмыз. Өздерің куә болғандай, республикалық партиялардың облыстағы өкілдері өз пікірлерін ашық білдіріп жатыр. Бүгінде түрлі жағдайларды көріп отырып, елдегі тыныштық туралы ойланбау мүмкін емес. Біз елбасының саясатын қолдай отырып, елдегі тыныштықтың сақталуына атсалысуымыз керек. Саяси клубтың отырысына жиналғандар партия мүшелері мен қоғам белсенділері бұл тақырыптан өзектілігін тілге тиек етті. Бүгінде қоғамда болып жатқан оқиғаларды саралай отырып, оның Қазақстанға тигізер әсерін ескеру қажеттігі де айтылды. Басты мақсат елдің тыныштығы мен тұрақтылығын сақтап қалу. Ол үшін Қазақстанда тұратын әрбір адам жауапты. Ынтымағы жарасқан Қазақстан көрші елдерде болып жатқан оқиғалардан сабақ ала білуі керек. Бүгінгі көтеріліп отырған мәселе өте өзекті. Бұл жөнінде күллі әлем айтып жатыр. Егер көршіңде тыныштық болмаса, сенде тыныш өмір сүре алмайсың. Сондықтан саяси клубтың бүгінгі отырысы осы жөнінде болмақ. Ішкі саясат басқармасына алғыс айтамын. Мені шақырғандар үшін. Біз мұндай кезде бәріміз бірігуіміз керек. Ақ қара деп бөлінуге болмайды. Бәрін шақыру керек. Адам қателесуі мүмкін. Ол адамды жөндеп, жөнге салу үшін пікірін тыңдау қажет. Біз сол үшін қоғамбыз. Сол үшін саяси клуб жұмыс жасайды.
Бүгінгі тақырыптан өзектілігін сөз еткен партия мүшелері мен қоғам белсенділері өзара пікір алмаса келе, түрлі ұсыныстар да білдіріп жатты. Сондай ұсыныстардың бірі осындай үлкен мәселелер көтерілген жиындарды халыққа телеарна арқылы толық жеткізу мәселесі. Бұл ұсынысты қабылдаған Батыс Қазақстан облыстық ішкі саясат басқармасы алдағы жоспарларына енгізіп, қосымша қаржы қарастырылатынын да жеткізді. Ол кісінің жаңа көрегендігімен басқа елдермен қалай араласу керек екені, қай кіммен екі жақ өзіңіз білесіздер, бүкіл әлем бойынша нестабильность. Қот Африканы алайық, қот Средней Азия, Сирия, Ливия, тіпті екі мемлекет Корея бір-бірімен соғыс жатқан кезде, бізде халықтың бірі, осы 101 мемлекет халықтың ішінен бірігіп, қарсымыздағы көршілестермен бәрімізбен тіл табысып отырғаны осы президентіміздің жақсы саясатының арқасында. Жиын барысында жиі талданған дүниенің бірі көрші Украинадағы жағдай. Билік пен халықтың өзара түсінісе алмауының салдары осындай жағдайға келген елдің оқиғасынан сабақ алып, Қазақстан өз ішіндегі тұрақтылықты сақтап қалу керек десті жиналғандар. Яғни біздің өзіміздің, халқымыздың, еліміздің ұлттық мүддесі. Яғни осыны қалай қорғап қаламыз? Қандай жағдайда мысалы осындай шетелде болып отырған жағдайларға қарағанда біздің елдегі тыныштық. Яғни екіншіден сол шетелдегі болып отырған жағдайлар біздің елге әсер етеді. Бұл шара Ақжол Қазақстан демократиялық партиясының ұйымдастыруымен өткенін жоғарыда айтқанбыз. Жиналғандар осындай жиындар жиі өткізіліп, елдің ертеңіне қажетті тақырыптар жиі талданып тұрса деген ұсыныс айтып тарасты. Жанат Көшкінбай, Айболат Жағыппар, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы арнайы апта тыныс үшін. Құрметті телекөрермендер, енді бағдарламамыздың дәстүрі бойынша әдеттегідей қаржылық шолу айдарына кезек берейік. Елдің осы аптада қандай өнімдерді экспортқа шығарып, нендей өнімдерді импортқа кіргізіп кәсіп қылған, бізді алда қандай қаржылық жаңалықтар тосып тұрған әріптесім сарапшымыз Эльмира Рахмешеваның сараптамасынан естіп білейік. Ал Эльмира, қолжетімді баспана бағдарламасында біраз өзгерістер бар деп естідік. Бұл қандай өзгерістер? Рахмет, Жандос. Қолжетімді баспана 2020 бағдарламасының жас отбасыларға арналған тармағында қазіргі кезде төлем қабілеттілігін растау талаптары алынып тасталды. Бұл жөнінде толығырақ алда тарқатып айтатын боламын. Армысыздар, апта тынысын асыға күтетін көрермен, сіздердің назарларыңызда 7 күннің ішінде арнамызға кеп түскен басты деген экономикалық жаңалықтар. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі өз тұтынушыларына жеңілдік жасап, төлем қабілеттілігін растауды алып тастауға шешім қабылдады. Қолжетімді тұрғын үй 2020 бағдарламасының бір бағыты жас отбасы үшін жалға берілетін тұрғын үйге өтініш бергенде жұбайлардың жасы 29-дан аспауы қажет. Әрине, мұндай жастағы отбасының кішкентай балалары болады және жас ана декреттік демалыста болуы мүмкін. Сондықтан жастар төлемге қабілеттілігін растау барысында қиындыққа тап болып, кепіл болатын адам іздейді. Бұл жағдайды ескере отырып, банк өз тұтынушыларына жеңілдік жасап, төлем қабілеттілігін растауды алып тастауға шешім қабылдады. Тек отбасы банкке өтініш бергенде 6-12 ай бұрын жинақтау салымдарын салып, уақытылы жинап отырса болғаны. Жалға баспана алуға ниетті отбасыларға алдын ала тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде шот ашып, құжат тапсырғанға дейін қаржы жинау қажет. Мәселен, аумағы 6 шаршы метр, 2 бөлмелі пәтердің бағасы 6 миллион теңге, банк ұсынған ай сайынғы салым 31.800 теңге. Егер 6 ай бойы бұл сома толық әрі тұрақты салынып отырса, немесе мерзімінен бұрын барлық сома төленсе, төлем қабілеттілігін растаудың қажеті болмайтын көрінеді. Енді әңгімемізді жекешелендіруді екінші толқынына орай ойыстырсақ, жаңа мәліметтер бойынша 2014 жылы тағы да 301 нысанды жекешелендіру жоспарланып отыр. Бұл туралы 2014-16 жылдарға арналған жекешелендірудің кешенді жоспарын жүзеге асыру барысында туындаған түйткілдерді талқылау бойынша өткен жиында Қазақстан Республикасының қаржы министрінің орынбасары Руслан Дәленов мәлім етті. Жаңартылған жедел мәліметтер бойынша бүгінгі күні тағы 301 нысанның сатылымы жоспарланған. Оның 20-сы республикалық меншікте, 129-ы коммуналдық және холдингтер меншігінде, 152-сі әкімшілік ұлттық компанияларға тиесілі. Алдағы уақытта жекешелендіруге жататын нысандарға қатысты мәліметтер жаңартылып, бұйрық бойынша қосылып отырмақ. Жалпы жекешелендірудің екінші толқынында 858 заңды тұлғаның мүлкін жекешелендіру көзделген. Қаржы министрлігінің сайтында көрсетілген кестеде барлық қажетті ақпарат бар. Оннан сатылатын нысандардың тізімін ғана емес, нысандар туралы мәліметтер, олардың қаржылық аудиторлық шығыс кірісі туралы есептерімен таныстырылған.
танысуға болады деді қаржыгерлер. Ендігі кезекте 2014 жылғы 22 тамыздағы валюта бағамына тоқтала кетейін. Қазақстан Республикасы Ұлттық банкі 2014 жылғы 22 тамыздағы теңгенің шетелдік валюталарға шаққандағы бағамын жариялап өтті. Енді теңгенің ақш долларына шаққандағы бағамы 182 теңге болса, евро құны 241,50 теңге, ал ресейлік рубль 5,01 теңге болып бекітілді. Құрметті телекөрермен, осымен апта ішіндегі экономикалық жаңалықтарға жасаған шолуымыз тәмамдалды. Алдағы күндері амандық пен жүздескенше. Көгілдір отынның келуін 4 ай бойына тосқан Зашаған кентінің бірқатар тұрғындары бүгінде таулары шағырып шаршаған. Жаз бойы аңсаған газдары келмеген үкімет үй бергенмен соған сай күй бермеген нөмір 81-де бірінші 5 қабатты баспананың тұрғындары 4 айдан бері арыздарын андады, мындады айтып қылғанғаны. Бірақ еш нәтиже болмағасын жігерлері құм болғаны. Тұрғындардың шағымын бізде барып тыңдадық. Су тіршілік көзі, ал көгілдір отын өмір беретін нағыз ресурстың өзі. Бұл осыдан 4 ай бұрын табысталған 5 қабатты баспанаға қоныстанған жастардың сөзі. Иә, қолжетімді баспана және жас отаусында басқа да бағдарламалардың қолдауына іліккен, сол арқылы әупіреммен қолдар жеткен нөмір 81-де бірінші үйдің тұрғындары үйдің күйіне шағым айтуда бүгін бәрі. Мынаны жастарға қолжетімді баспана деп берілді ғой. Бірақ қолжетімді баспанасын біз көріп тұрған жоқпыз. Крандардың бәрін су ағады, терезелерін бәрі сынық, балкондары жабылмайды. Соны әні кетіп 4 айдың жүзі өтті, бірақ та не жоқ. Міне кілең мында кішкентай балдар топыраққа ойнайды. Неге ойнайды? Сонда кеште үйге кіргенде бұларды жуындыратын. Бір плеткеге оны баласын жуындыра ма? Біреуде 3 баладан бар. Бағдарлама басталғаннан осы бір жыл көлемінде тапсырып документімізді алдық қой. Оны да бір жыл күттік қой. Алғанымызға шүкір береміз. Но бірақ біздің самый главный газдың мәселесі қазір қиналып тұрған енді. Балдарды оқу жылы басталды. Күткенімізше күттік. Енді 42 ай басталды. Жұмысымыз да басталды қазір. Енді газ қосылса дейміз енді. Сол самый главный. Сізге айтқандарым барлық квартира төлеу керек те ақшасын. Біздер барын төледік. Таба алмаған адамдардың үйіне дейін, адресіне дейін іздеп барып, ЖКХ-дан алып, ЖКХ-дың алдынан өтіп, үйлеріне дейін іздеп барып, біз газдың бәрін төлетіп, квитанциясын КСК-ға апарып бердік. 90 квартира толықтай төледі. Енді біз 4 ай күттік, енді неше ай күтуіміз керек? 4 ай бойына отқа пісірер тамағын тоққа пісіріп, шиттей сәбилерін суық суға шомылдырып, сүріп жүрген халықтың халі, аталған су жаңа баспананы қуана қарауын алған күніге көпшіліктің нала мұңына аталанған СП «Монолит» пәтер иелері кооперативі өкілдеріне де мәлім. Енді қазір документтері жоқ дейді, әкелмеген. Олар бізге айтты ғой, бәрі дайын тұр, тек деген квитанциялары бәрі төленсе болды, қосады деп сөйледі. Енді біз деген істеп бердік, таксиге дейін жалдап, үйіне дейін барып, квартирасына дейін іздеп, адресін өтірікпесе де, соны қайтадан іздеп тауып, квитанциясын төлетіп, үйіне дейін жалынып жалпайып барып төлеттік. Енді сонда біздер тағы 2 апта күтетін болсақ, онда біздер несіне жүрдік оны деген? Ол дайын тұрған газ трубасы бәрі келді. Ол менен емес, қыздар. Оны мен шеше алмаймын. Су жаңа баспанаға кірсе де жағдайымыз бұндай болар деп ойламаса да, жаз бойы газ жайы бір ыңғайланар деп қаншама төзім танытқан үй иелері енді қашанғы күйіне береді. Жандос Хамза, Алтынбек Майкенов, Рустам Жұмашев, ТГ телеарнасы. Кебін киген келмейді, кебенек киген келеді. Бұл сөзімізді бұлай бастауымыздың себебі аймағымыздың Зеленов ауданына қарасты Шапов ауылына қоныстанған Досқалиевтер отбасы осымен 8-ші күн бойына бой жетіп отырған қыздары Досқалиева Айдана жайында бір хабар ала алмай келеді. Ағымдағы айдың 13-ші жұлдызды күні кешкілік Орал қаласынан жұмыстан шыққан қыздары Айдана Досқалиева күндегіше ауылына жетпек болып, жолай көлік тоқтатып, жеке көліктердің біріне мінген, енді үш түгелі бір хабар жоқ содан бермен. Досқалиевтер отбасына осы аптаның басында бізде барып толық хабар алып келгенбіз. Ізім ғайым жоғалған қыздарының жайын біле алмай отырған Досқалиевтер жанұясының бүгін 5-ші күн күнітін бар ойы мен уайым осы. Бой жетіп отырған 25 жасар қыздар Айдана күндегіше 13-ші тамыз күні кешкілік жұмыстан үйіне жинала қаладан Шапов ауылына баруға жол алған. Содан жоқ, хабарсызбыз совсем. Телефон алмайды, телефон да жоқ, хабар да жоқ. Сол қазымызды күтіп отырмыз енді. Серебраков ауылына дейін нөмірі 51-ші қоғамдық автобуспен жеткен бой жеткен, ары қарай ат шаптырым ауылына жету үшін жолай жеке көлікке мінген, куәгерлердің бар білетіндері де осы көріп білген. Содан бері қарай келеді, мен семинардың тұсынан жаңағы інісі бір ішкісі күтіп жүрген сол жерде. Сол жерден көреді, сосын жаңағы інісіне айтады ғой, үйге бара бер деп.
Мен көріп отырмын. Артында апатайым отыр, алдында екі кісі деп. Екі кісі дейді. Аталмыш іспен шұғылданып жатқан құқық қорғаушылар бізге Шапов ауылынан қалаға жолға шығар бұрылыста кездескенімен сұхбат бермейтіндерін айтқандары болмаса еш хабар бермеді өзге ештеңеден. Кімнің қандай жұмыс жасап жатқанын кім біледі, ешқандай нәтиже жоқ. Кімдегім көрсе де хабарлассыншы. Хабарласатын адресі поселок Шапова. Бүгін міне 5-ші күн бойына ешқандай бір хабар ошар болмай отырған Досқалиева Айдана тілеген қызы мінген көлік осы жол бойымен жүрген. Бірақ кейіннен ешқандай куәгерлер де болмай отыр оларды көрген білген. Егер де ел арасында аталған оқиғаға қатысты қандай да бір ақпар білетін болсаңыздар, не хабар алсаңыздар, біздің редакциямызға немесе Айдананың ата-анасына хабарласыңыздар. Жандос Хамза, Алтынбек Майекенов, Рустам Жұмашев, ТДК Ақ телеарнасы. Шетел асқан балаларды бауырына басқан Америка азаматы балалар қазақ атын ұмытпасын деп туған жерлеріне кіндік қан тамған жерлеріне аунап қуынасын деп қыздары Әселгүл мен Әлияны осы Орал қаласына алып келді. Қарагөз қазақ қыздарының қазіргі әкесі Брайан Беннет Қазақстанға балалардың өздері келгілері келгенін айтады. Осыдан 10 жыл бұрын өз туған жерлерін амалсыздан тастап шетелдік әке-шеше асырап алған қарагөздеріміз осы өз тілімізден тек қана рахмет деп айтатын ғана шамада. Осы сапарында балалар өздері өмір есігін ашқан облыстық перинаталды орталық перзентхананың ішін аралап, қазақ қыздарының хал жағдайынан біздің тілшіміз Эльмира Рахмешова да хабар алды. Орал қаласына аяқ басқан балалар алдымен өздері дүние есігін ашқан перинаталды орталықты көргісі келіпті. Екі қызды шетелдіктер 10 жыл бұрын бауырларына басқанда, Әсемгүл 10 айлық болса, Әлияның жасы бірде болған екен. Сондықтан олар туған елдерін ес білгелі алғашқы рет көріп тұр. Әселгүлді қазір ата-анасы Мишель деп атаса, Әлияның екінші есімі Ананды. Қазір олар отбасымен Ақштың Вашингтон штатында тұрып жатыр. Kazakh names as their middle name. Біз қыздардан асырып алғанымызды ешқашан жасырған жоқпыз. 2012 жылы Лондонда өткен олимпиададан олар қазақстандық веложүйріктерді көріп, жанкүйер болдық. Содан олар туған жерлерін өз көздерімен көруді қалады. Әкелері әскери ғалым, ал аналары қорғаушы болып жұмыс жасайды екен. Қос бұрымдылар қазір 10 жаста. Түрлеріне қарағанда нағыз қазақ қызы болғанымен өкінішке орай ана тілінде рахмет деген сөзден басқа ештеңе айта алмады. Astana was really Мен гимнастикамен айналысамын, спорттың ішінде футболды қолдаймын. Өздері дүние келген перинаталдық орталықты аралап көрген балалар тіпті аналары босанғанда қастарында болған акушермен де жүздесті. Бүгінде дамып жетілген бұл орталықта күніне 30 сәби өмірге келеді екен. Облыстық перинаталды орталық биыл жасап атқанына 30 жыл болады. 2008-ден бастап бұл орталықтың атына сондай облыстық перинаталдық орталық деген ат берілді. 2008-ден бастап бұл новый технологиямен жұмыс жасайды. Онда деген 500 граммнан туған балдар нәрестелер дүниеге келеді. Жылына 5000-нан астам бала дүниеге келеді. 2014 жылы біздің облыста өз ата-анасына керексіз болған 4 баланы шетелдіктер асырап алыпты. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Жанар жағармайдың жанайқайы. Осы аптада облыс орталығында жанар жағармай құю бекеттері күнітін кезектен босатпаған жағдай I-92 маркалы жанар жағармай тапшылығы болды. Соның салдарынан біраз жеке көліктер қозғалысынан бөгелді. Себебі сұйық отын болған жағдайда да ол тек талон арқылы беріледі. Әрине, бұл біраз жүргізушілердің наразылығын келтірді. Ал аймақтық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының мамандары болса, жағдайдың қалыпты екендігін баяндап, бензин құны өспейді деп қайталаудан аянбады. Бір-бір темір тұлпарды тақымдағандар қазір сұйық отынды іздеп қалар алып көп жүретін болған екі жұмадан бері орын алған дағдарыстан ығыр болған жүргізушілер шарасыздан тіпті жанармай бағасын өсіруге де келісетіндерін айтады. Говорят, нигде нету. О чем думают власти, непонятно. Талонды ол организациядан неден алады ғой, біздерде талон жоқ. Жанармай бағасы бір бағада, бірақ та деген тапшы, очередьте тұрасың, айқайласасың. Ең болмаса бағасын қымбаттатып 5-10 теңге болса да
солай болған жоқ. Қазіргі таңда қалада тек 3 жанармай бекеті ғана АЕ-92 маркалы жанармайды еркін саудалауда. Қазіргі кезде бекеттердің барлығында жанармай тапшылығы байқалғандықтан мынандай ұзақ сонар кезектер орын алуда. Ал тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы энергетика басқармасы бұл мәселенің мен-жайын анықтауға белшене кірісіп отыр. Біздің бүгін мына жиналып отырған жағдайларымыз өздерің білгендей ауылда көріп отырсыңдар, бір заправка кейіп, екі заправкалар кейбірлері тоқтап қалып отыр. Содан халық бензин бітеді екен, қақ көтеріледі деп. Бүгін бұрыннан 5 литрден 10 литрден құятын болса, машиналар соққанда өздерімізде сол қалыппыз ғой. Қазір бүкіл заправка кірген машиналар жаңағыдай бактың полный заправкасы жасайды. Сосын енді өздерің білгендей мына Ресейден көрші еліміз мына бензиннің қақы көтеріліп кетті. Сосын бұл мына біздер Ресейден алып атқан АЗС-тер заправканы сол тоқтап қалып тұр. Но ай сайын біздерге жаңадай бензин алу үшін біздің Қазақстанның мында операторлар ай сайын бұрын заявка бізге беріп тұрады. Біздер жаңадай министерцияға заявка береміз. Енді мына Ресейден алатындар ол заявка кірмей қалды. Сосын олардың заправкалары жаңадай бензинсіз қалып қойды. Жанармайдың тапшылығы осы Ресейден сұйық отынды сатып алып отырған бекеттердің жұмысының тоқтауымен байланысты орын алған. Бұрын Батыс Қазақстан облысы министрлікке отандық жанармайдың 5-6 мың тонналық үлесіне тапсырыс беріп отырса, көрші елдегі бағаның қымбаттауынан кейін бар салмақ қазақстандық жанармай саудалайтындарға түсіп, бұл мөлшердің жеткіліксіздігі мәлім болып отыр. Сондықтан қыркүйек айына 9 мың тонна жанармайға тапсырыс берілетін болады, деді облыстық энергетика және тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысы. Орал қаласында Ресейден жанармай тасымалдау ұшылардан тек бір ғана компания бұндай тапшылықты айналып өткен, оның өзіндік құпиясы да жоқ емес. Қазіргі жағдайға байланысты біздің өзіміздің нефтебазымыз бар, сондықтан да бізде ешқандай да тоқтау болған жоқ. 4 заправканың бәрінде де барлық көлемде сатып отырмыз. Бізде сапасы жоғары болғандықтан, Ресейден келгендіктен продукция барлығы да бізден жасайды заправка. Енді талонмен де өте көп. Талонмен де бұлай қолға ақшаға да ешқандай тоқтатқан жоқпыз. Әлі алдағы уақытта да тоқтатпаймыз. Запасымыз бар, сондықтан да ары қарай бізде ешқандай болмайды деп ойлаймын проблема. Бүгінде дизельдік отынның 1 литрінің бағасы 115 теңге, АЕ 80 89 теңге, ал АЕ 92-нің бағасы 115 теңгеге бағаланыпты. Табиғи монополия бекіткен бұл шектік бағаны сақтамағандар 200 айлықтан 1000 айлық есептік көрсеткішке дейін жауапқа тартылады. Айта кетейік, әлім жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің үстінен осындай әкімшілік хаттама толтырылыпты. Ал мамандар баспасөз өкілдеріне ресми түрде жанармай бағасы өспейтіндігін сендіріп отыр. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравриев, ТДК 42. Біздегі басқарма басшылары жағдай қалыпты деп әліптің артын бағып отырғанда елордада бензин бағасының көтерілетіндігі туралы айтылды да. Қазмұнайгаз акционерлік қоғамының топ менеджерлерінің айтуынша бензиннің құны 10-15%-ға көтерілуі керек. Себеп сұйық отын бағасы көршілес Ресейде көтерілген еді. Ал бізге АЕ-92 жанар жағармайының 30% осы елден келеді. Сондықтан сұранысқа ие АЕ-92 бензинінің құны болашақта 138 теңге болатыны мәлім, әзірге қымбатшылықтың қашан орын алатындығы беймәлім. Бұл шешімді мемлекеттік органдар қабылдайды, деді компания менеджерлері. Осы хабарды жеткізу үшін компания өкілдері арнайы баспасөз мәслихатын өткізгенде, сарапшылардың пікірінше бензин тапшылығы қатты сезіліп отырған көрінеді. Бүгіннің өзінде ал сол тапшылық 2017 жылға дейін созылмақ. Наше экспертное мнение, что на сегодня есть два фактора, так скажем. Біздің сараптауымызша бензин бағасының қымбаттауына екі себеп бар. Біріншісі ұлттық валютаның құлдырауы, екіншісі мұнай өніміне мерзімдік бағаның өсуі. Сондықтан бензин бағасы 10-15%-ға өсу керек. Бұл әділ баға деп есептейміз. Бұндай дені сау ұрпақ Қазақстанның басты байлығы болып табылады. Елбасымыз осы мақсатта саламатты Қазақстан бағдарламасында қабылдады. Аталмыш жобаны қолдау мақсатында және ел халқының саулығын жақсартуға биылғы жылдан бастап барлық жоғарғы оқу орындарының оқытушылары ғана емес, оқушылар құрамында жылына бір рет президенттік сынама тапсырады. Бірінші жылы байқау бағытында ұйымдастырылып отырған сынақ көпшілік арасында кеңінен қолдау тапса, келер жылдан бастап дәстүрлі түрде қабылданатын болады. Келесі материалымызда толығырақ. Бүгін аймағымыздағы Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университеті оқытушылары үшін дене жаттығуы мен ептілігін және жігер күшін көрсететін үлкен сын. Сынақ алушыларда осыны оқытушыларға бірін ағалап, бірін алалап, сен кішісің, сен үлкенсің демет. Себеп байқау сынамасы болса да оқытушылар құрамының қайғайсысына да сынақ тапсыру міндет. Мұнда дейтін жас ержеліктеріне қарай
әр жас ершеліктеріне қарай өткізіп жатыр. Бұна өздеріңіз көріп отырғандай, бәрі бір ауыздан ат салысып, келіп жатыр, қатысып жатыр. Осы бойынша біз осының нәтижелерін ертең жоғарыға қарай, республикаға қарай жібереміз. Ветеринарлық медицина бөлімінің аға оқытушысы Ертілеуова Балаусаның мамандығы да бүгінгі спортшылардың бұл жаңалығына оқу үрдісі аралығында көп байланысы болмаса да осылай спортпен шұғылданып тұруды қош көреді анда-санда. Президенттік сынама қайғай оқу орнына да кез келген мекемеге де қажетті деп есептеймін. Себебі дейтін дені сау ұрпақ қай уақытта да Қазақстанның болашағы деп есептеледі. Сондықтан да егер біздің білім беретін ұстаздарымыз, болашақта тәрбиелейтін ұрпақтарымыздың барлығына дені сау тәрбиелі, мағыналы сөздермен ой бөлісетін болса, ол біз үшін президенттік сынақтың қажеттілігі өте жоғары деп саналады. Президенттік сынамада мұғалімдер мен мұғалималар көрсеткен көрсеткіштерді спорт мамандары бақылап бағалауда. Бүгін ерлері кермеге тартылса, артынша нәзік жандылар жерден кеуделерін көтерді және ұзындыққа секірді. Елбасымыздың жолдауындағы саламатты Қазақстан бағдарламасын қолдау мақсатында бұдан былай әр жоғарғы оқу орындарының оқытушылары осылай президенттік сынама тапсырады. Бұл әрине қазақ айтқандай ауырып еміз дегенше ауырмаудың жолын дәл осылай іздеу әлдеқайда жақсырақ. Ертең таңертең осынау ұстаздар қауымы жақын және ұзақ қашықтыққа жүгіруге дайындалуы керек. Бұл саламатты өмір салтын ұстануға бірден бір себеп. Жандос Хамза, Алтынбек Майкен, Рустам Жұмашев, ТДК ақорда телеарнасы. Мінекей құрметті телекөрермендер, осымен бұл апталық күндерімізде күндізбеден жырақ қалып, бізде әрқилы оқиғалардың себебі мен салдарын сұрақ қалып, қажет жерінде сынап талдық. Ендеше осы жерден тұрақталық, келер апта тек жағымды жаңалық қаралық.